азаматтарға болмаған той мен концерттердің 5 миллион теңгесі қайтарылды. Мейрамхана иелері мен ұйымдастырушылардан ақшаны алуға тұтынушылардың құқығын қорғау комитеті көмектескен. Ал саяхатқа шыға алмай қалған туристерге тек 4 миллион теңгесі берілді. Негізгі берешек сомасы 20 миллион теңгені құрайды. Бұл тек арызданған 85 азаматтың ақшасы. Сауда министрі Бақыт Сұлтановтың сөзінше, кейбір адамдардың шетелге сапарлау уақыты кейінге шегерілді. Осындай жұмыстарды атқару үшін ведомство басшысы үкіметтік емес ұйымдарды жұмылдыруға шақырды. Тұтынушылар құқығын қорғауға қатысты жаңа норма күшіне енгеннен кейін біздің сатушылар мен қызмет көрсетушілер азаматтармен келіссөздер жасауда белсенділік танытады деп ойлаймын. Артын дау-дамайға ұластырмай ортақ шешімге келу кім-кімге болса да тиімді.